Так, сәлеметсіздер ме? Құрметті 299 топтың білім алушылары. Так, бүгін бізде Zoom арқылы келесі сабақ. Яғни біз бүгін тағы да телекоммуникация саласын қарастырамыз. Зерттейміз, оқимыз, және де үйренеміз. Так, балалар, бүгінгі біздің тақырып Так, демонстрация экрана болсайк. Так, көрініп тұр ма демонстрация экраны? Так, бүгінгі біздің тақырып кабельдік, желілік тораптар. Алғашқы сабақтарда балалар мен сендерге айтқан. Телекоммуникация кабель арқылы бір-бірімен жалғанады, және де кабель арқылы бір-бірімен таратылады. Бүткіл хабарлар Және де бүткіл информациялар бізде кабель арқылы таратылады. Және де жалпы айтқанда біз айтқанымыз байланыс бізде екі түрге бөлінеді. Ол бізде сымды байланыс және сымсыз байланыс деп. Осы бүгінгі тақырыпта біз сымды байланысты қарастырамыз. Неге слайдқа қарасаңыздар? Бізде мынадай деп жазып тұр. Қалалық телефон желісі торабы абоненттік және жалғаушы станция арқылы болып бөлінеді. Яғни бізде бір жағынан ол бізде АТС станция, келесі жағы ол бізде ең соңғы нүкте, ол бізде абонент. Абоненттік желі қысқаша аббревиатурасын. Аббревиатураны бізге сіздерге еске сақтау керек. Яғни абоненттік желі дегеніміз аббревиатурасы АЖ. Телефондық аппарат ТА, автоматты телефон станциясы ол АТС. Кеше біз сабақта өткеніміз автоматтырылған телекоммуникация станциясы. Кабель жел тораптар келесіге бөлінеді. Ол бізде магистральды АТС. Яғни ол магистральды АТС-ті тарату шкафына дейінгі жол. Кабельдің таратылуы. Яғни АТС тарату шкафы ТШ дегеніміз ол бізде таратқыш шкаф. Келесі аумақ ол бізде тарату шкафынан бөлу коробкаларынан БК дегеніміз аббревиатурасы бөлу коробка немесе таратқыш коробка дейміз оны. Яғни ол жақта аспалы кабельдің көмегімен бөлу кабельдік көшекке дейінде кабель көшегі КК деп бізде белгіленеді аббревиатурасы. Және де үшінші аумақ ол бізде тарату коробкасынан абоненттік аппараттарына дейін абоненттік өткізгіш. Так, енді балалар сызбаға қараймыз. Жаңағыда біз кабельдік тарату жолын біз екіге бөлеміз. Мына сызбаға қарасаңдар. Бірінші бөлігі ол бізде магистральды аумақ. Мен астында жазып тұр магистральды участок дейді, яғни ол бізде магистральды аумақ. Магистральды аумақ дегеніміз ол АТС-тен шыққан кабельдер таратқыш шкафқа баратын кабель. РШ дегеніміз распределительный шкаф. На несі сызба бізде орша болып тұр. Яғни біз оны распределительный шкаф дейміз. Таратқыш шкаф. Яғни таратқыш шкаф бізде осындай белгімен сызылады. Ертеңде біз сызбаларды сызатын болсақ, қарастыратын болсақ, сызбаларды әр сызбалар осындай белгілермен беріледі. Сол себептен осындай белгілер жаттау керек. Яғни осы төрт бұрыш бір жағынан қара сызылған, бір жағынан ақ сызылған боялғандарды біз таратқыш шкаф деп атаймыз. Ал АТС-тер бізде үш бұрышты болады, ортасында домалағы бар. Яғни бұл белгі АТС.
автоматтарылган телекоммуникациялык станциясы. Жалпы балдар, мен силерге сызбаны түшүндүрөйүн, сосын жеке-жеке ар нүктөсүнө токтойм. Келеси алмак, ал бизде абоненттик алмак. Абоненттик алмак ал тараткыч шкафтан башталып, мына тараткыч шкафка дейин абонентке дейин баратын алмакты биз абоненттик алмак дейбиз. Сол кезде бизде эки алмакка бөлүнөт. Магистральды алмак жана де абоненттик алмак. Түшүндүңөрбү балдар? Мисалы АТС-тен баштап тараткыч АТС-тен баштап абонентке дейин кабелдин жүрөтүн жолу өтө узак болот. Жана де узак болганы менен өтө кыйын жолдорду өтөт. Көшө-көшөлөр менен карыз арналар менен өтөт. Мисалы желик байланыш курулуштарын сабагын эсимизге салатын болсак, бизде о жакта такырып болгон э карыз арналары. Эстеринде барбы? Карыз арналары деген бизде такырып болгон. О жакта кабелдер калай таратылат, кандай канализация менен таратылат, канализация арналары менен ККС-терин канча түрү болот, кандай түрү болот? Сол ККС аркылуу кабель арналары аркылуу АТС-тен баштап тараткыч шкафка дейин бизде кабелдер ККС аркылуу таратылат. ККС аркылуу таратат, яны карыз арналары аркылуу таратылат. Ар карай тараткыч коробтан баштап абонентке дейин кабелдер бизде әуелік желімен таратылат, немесе жер асты кәріз арналарымен таратылат. Әуелік желі дегеніміз, мысалы, сіздер көшеде келе жатқан кезде, сіздер столбыларды көресіздер, е? Діңгектерді көресіз. Ол діңгектерде үлкен кабельдер ілініп тұрады. Е, ағаш діңгектер тұрады столбылар, ояқта кабельдер ілініп тұрады. Ол кабельдер абоненттерге барады. Сол осы ауада ілініп тұрған кабельдерді біз авалық желілер деп атаймыз. Ал жердің астында тұрады жататын кабельдерді біз жер асты кабельдер деп атаймыз. Түсінікті ма? Енді балалар, мына жақта сызбада сіздер қарап отырсыздар. Мына жақ АТС-тен бізде 1000 жұпты кабель шықты. Міне жазылып тұр. Мында 2. Яғни 1000 жұпты кабель. Яғни бұл кабель 1000 абонентке, 1000 абонентке арналған кабель. Бұл кабельде бізде 1000 абонент отырады. Міне жұп дегенімізді қалай түсінеміз? Пара дейміз, е? Пара. Телекоммуникацияда сым ешқашанда жалғыз жүрмейді, ол жұппен жүреді. Яғни плюс минус. Е? Мына жақта 1000 жұпты кабель келе жатады. 1000 жұпты кабель жүреді, яғни 1000 абонент. Сосын бұл магистральды кабель таратқыш шкафқа дейін барады. Мына жақта сіздер көріп отырсыздар, біздің 1000 жұпты сым бөлінді. Мына жақта бөлінді. Бөлінген кезде кабель қандай құрал арқылы бөлінеді? Құралдың аты муфта. Таратқыш муфта. Яғни муфта арқылы кабель бөлініп 300 жұпты сым 300 абонентке бөлек абоненттік аумаққа кетеді. Мына жақта бізге қалғаны 700. Солай екі нүктеде де бөлінеді. Муфта арқылы тура осындай абоненттік аумаққа да кетеді. Мына сызықшалар тұр, бірінші сызықша, екінші сызықша және үшінші сызықша. Осы үш сызықшада да тура осы абоненттік аумақ арқылы біздің 1000 парлық таратылып басқа абоненттік аумақтарға кетеді. Бізге қалған жүп 200 жүп қалды, е? Ол бізде көшелермен келе жатып, кәріз арналарымен келе жатып,
Bir neşe kabellerimi kıyılısıp, kele jatıp, bizden taratkış kafka gelip. Taratkış kaf diyenimiz, sizler bağlar köşede kele jatkan kezde, mısalı, köşenin çetinde bir ülken temirden jasalan bir jäşik köresindir. O bizi sur tüstü, nemese kökşül tüstü kördündir o sonda ya, jäşik. O bizi taratkış kaf. Özlerini baykalan çağırsındır. Kastarında çıkanday kabel ilinip durgan jok. Dingek arkalı çıkanday kabel kırıp durgan jok. Öz özümen durgan jäşik. Ya, aslan jäşikti aşıp karasak, onun aslan jäşikti aslan bizde baylanız kabeller kirgen. Sosun arqaray jer astı nemese äwelik jelmen o arqaray taratılat. Najakta sizler körüp otursuzlar, jananın 200 jüptü kabel, 200 jüptü kabel magistralde aumaktarmen kelip, bizge taratkış kafka kirdi. Taratkış kafka kirdi. Taratkış kaf, özü bizde sinyalga karap bir neşege bölünüp, misalı, taratkış kaf, şkaftar bizde 500 абонентке арналган таратқыш кафтар болот. 600 абонентке арналган таратқыш каф болот. Сосын ар карай осылай өсө берет, өсө берет, өсө берет. Ал таратқыш каф өзү курулусу экиге бөлүнөт. Яғни ол бир жақ бизде магистральды аумак, экинчи жағы таратқыш кафтын ішінде ол бизде абоненттік аумак. Яғни магистральды аумакта бизде принттер турат. Принт. Yani magistralde kabel gelip, magistralde kabel gelip, magistralde bölümüne printleri jalganıp, olacakta magistralde printleri jalgandan geyin, bizge abonenttik printleri jalganan. Abonenttik printleri jalganan. Abonenttik printleri jalgandan geyin, olar bizde kayta kabelge aynaldırıp arğaray abonentlerge barat. Mısalı bizge mınajakta 200 par kırdı. Stansiyonlu aumakka, stansiyalık aumakka kırıp, printlerge jalganıp, krasirovka sımı arkalı abonenttik printlerine jalganıp, arğaray baylanız kabeli arkalı, baylanız kabeli arkalı абонентке кетип барат. Мына жактан сиздер ортасында кабелди көрүп отурсуздар. Тараткыч кафтан кийин чыккандан кийин ал бизде 100 жүктү болуп кетти, э? Яғни ара-ара 100 абонентке кетип барат. Тараткыч кафтан 50 жүктү сым оң жакка кетти, 50 жүккө жүктү сым сол жакка кетти. Яғни буларды абоненттерге кетти. Ар-карай кабел келе жатып Нау мысалы 3 көше тұр. Бірінші көше, екінші, үшінші көше. Әр көшеде бізде 50 бір көшеде бізде мысалы 50 үй бар, я, ұзын көше 50 үй бар, яғни ол жақта бізде 50 абонент отыр. Бұл 50 жүпті кабел көшеге діңгектер арқылы таратылып, таратқыш коробтарға барады. На көшеде мысалға келтіргенде осындай таратқыш коробтар тұрады. Распределительный коробка дейді. Таратқыш коробтарға барады. Ар жаққа таратқыш коробтар діңгектер арқылы кішкентай-кішкентай аз жүпті сымдар абоненттерге барып үйлерге келеді. Яғни мына 50 жүпті сым бізге 50 абонентке, 50 тұтынушыға, 50 семьяға, 50 үйге таратылып кетті. Ары қарай келе жатып Екінші көшеге түсті, о жақта мысалы 20 санды, 20 тұтынушы бар, е? Қазақ телекомның несіне ұсынысына қосылған бізде 20 тұтынушы бар. Ары қарайда қосылды, таратылды. Келесі бізде мына жақта 10 жүпті сым қалды, е? 10 жүпті сым қалды. 10 жүпті сым біздің таратқыш коробқа кіреді. Таратқыш коробка кіреді. Таратқыш коробтың ішінде кіріп, ол 10 жүпті сым бізде таратылады абоненттерге. Таратқыш коробтың ішінде таратылады. Мысалы, таратқыш кафта ол қалай таратылды? Турада осындай
принцип жүмүсүмен турада осылай тараткыч коробка бул бизде таратылат. Яғни тараткыч коробканын ичинде бизде принттер болот. Бул принтке бизде он жүптүк кабель косулуп, ар карай он жүптү биз жеке-жеке сымга бөлөмүз. 10 жүп кирди, принт бизде 10 жүптү бөлөйдү. Яғни биринчи жүптү биз бир абонентке, экинчи жүптү экинчи абонентке, үчүнчү жүптү биз төртүнчү абонентке, ар карай 10-чу абонентке солай жеке-жеке сым менен кабель биздин бөлүнөт. Бөлүнгөндөн кийин биздин бир жүптү сым абонентке барат. Жука сым менен абонентке барат. Абонентке барган кезде ол тикелей абонентке барат. Бирок да абоненттин адреси үйү тараткыч коробтан алыс болотун болса, ара качыктык үлкөн болотун болса, аны биз диңгектер аркылуу абоненттик стол болот, диңгектер аркылуу кабелди илеп столбу аркылуу абонентке дейин жетет. Жана эле абонентке телефон аппараты кошулуп, яғни байланысы ишке ашат. Түшүнүктү э? Энди балдар, эсимизге тагы да бир маалыматты сактайбыз. Абоненттик желе жана да абоненттик кабелдер тек гана 100 жүптка дейин болот. Абоненттик желелер, яғни абоненттик желелер дегенimiz жана тагы бир сиздерге кайталап кетейин. Далада илинип турган кабелдер, көшөдө илинип турган кабел, яғни абада диңгектелип турган кабелдер бизде тек гана 100 жүпка дейин гана боло алады. Эгер одан да биз көп жүптү кабель илетин болсок, биздин кабель эки диңгектин ортосунда салбырап калат, э? Салбырап калат. Неликтен ал салбырайт? Биринчи себеп ал бизде кабелдин өзү ауыр болот, э? Кабелдин өзү ауыр болот. Экинчи жагдай бизде табигый факторлор болот. Бирин далага карасаңдар, бизде мисалы кар жаап кабелдердин беттерине отурат, э? Яғни кабелге де бизге кошумча салмак кошулат, э? Тагы да кабель майысат, сосын жаңбыр жаабат, тагы да салмак кошулат, сосын биздин кабель үзүлөт. Сол себептен абоненттик желеде эч качан да 100 жүптан артык кабелдер илинбейт. Өткөн салмагы үлкен жана да табигый факторлор бар. Диңгектерге 100 жүптан артык кабель эч качан да илинбейт. Абоненттик кабелдерди диңгектерге илген кезде тек гана кабелдин өзүн гана илбей, о жакта эң биринчи трос илет. Трос. Яғни өзүн физикалык касиетин силер билесиздер, тростун, э? Ол үзүлмөйт. Өтө мыкты болот, и сол себептен троска бизде кабелдер илинет. Троска кабелдер илинет. Сол трос биздин кабелди эки диңгектин ортосунда ыстап турат. Туура сондай жумуш принципи менен де ар диңгектин арасында трос аркылуу бүткүл кабелдер илинет. Ары карай тараткыч шкафтан баштап кабелдер бизде абоненттик желимен таратылат жана жер асты желимен таратылат. Абоненттик желимен жана жер астымен кабель таратылуун биз калай аныктайбыз? Мисалы, биз бир ауданга телекоммуникациялык желисин салган кезде биз эң алдымен техникалык жагдайды карастырабыз. Техникалык жагдай дегенimiz не? Техникалык жагдай дегенimiz бир аумакка телекоммуникация желин тарткан кезде, яғни көшелердин
техникалык жагдайлары, көшө тарма немесе кен ба, көшөнүн узундугу канча, көшөдө канча абоненттер бар, сосын көшөнүн астында казыр техникалык жагдай тагы эмне карастырылат, көшөдө мисалы көшөгө кабелди жер асты кабель тартатын болсок, техник шалады мисалы ошол жакта жердин астында бизде суу кубурлар болот, газ болот. Яны биз суу кубурлар, газ болот, канализация болот. Сууну баары карастырган кезде биз ону биз техникалык жагдай деп атайбыз. Эгер көшө тар болот болсо, бирок да көшөнүн көшө бою менен ар түрлүү коммуникациялар тартылат болсо, бизге кабель тартканга, жер асты кабель салганга кыйындык туугузуратын болот болсо, биз техникалык жагдайды караштырып, ол кабелді біз мысалы әуелі желімен жібереміз, яғни діңгектер арқылы жібереміз. Егер де көше кен болатын болса, бүткіл коммуникациялар, жер астына сиятын болса, және де бізге жер асты кабелді тарту үшін бізге тиімді жағдай болған кезде, біз ККС-терді салып, яғни жер астымен тарталамыз. Мысалы келтіретін болса, мәселеге біз бір Талдықорғанда да осындай аумақтар өте көп. Мысалы дачаларды алайық, Красный камень. Дачаларды қарастыратын болсақ, ол жақта бізде көшелер өте тар, Яғни көшенің тар болғандықтан біз көшеде көше бойымен біз кабель тартатынбыз, жер асты кабельді тарта алмаймыз. Өте көше тар, машинелер жүре алмайды, адам жүре алмайды, түсінікті. Сол себептен көше тар болғандықтан біз діңгектерді қоямыз, столбыларды. Столбыларды қойып, біздің байланыс таратылады. Немесе Талдықорған басқа көшелер бар. Сіздер байқаған шығарсыздар, діңгектер тұрады, діңгектер арқылы байланыс таратылып тұрады. Яғни ол жақта да көшелер тар, бүткіл байланысты біз діңгектер арқылы таратамыз. Ал егер техникалық жағдайы жақсы болатын болса, көшенің кем болатын болса, яғни ол жақта біз жер асты кабельді жүргіземіз. Так, балалар, тағы да жалпы кәріз арналары арқылы ККС-термен тек қана магистральды кабель ғана жүрмейді. Ол жақта да бізде де абоненттік кабель жүреді. Мысалы келтірейін, бізде үлкен-үлкен микрорайондар бар, шағын аудандар бар. Бұл бізде 3-ші шағын ауданы, 4-ші шағын ауданы, жаңадан салынған шағын аудандар бар, 6-ші, 7-ші шағын аудандар. Яғни ол жақта ол көшеге байқаған шығарсыңдар, ешқандай діңгек жоқ, ешқандай столбы жоқ. Яғни ол жақта бүткіл кабельдер жер астымен таралған. Мысалы таратқыш шкафтан алып, ол таратқыш шкафқа АТС-тен бастап таратқыш шкафқа келген магистральды кабельдер астыңғы арналармен келіп таратқыш шкафқа қосылған. Ал таратқыш шкафтан және де мысалы бір ғимаратқа кабельдер үстіңгі арналармен барып абоненттік кабельдер таралған. Түсінікті ғой балалар, осылай таралады. Жалпы балалар, абоненттік байланыс саласы бізге екі аумаққа бөлінеді. Жаңа мен сіздерге айтып кеттім, ол бізде магистральды аумақ, және де ол бізде абоненттік аумақ. Келесіге қарастырайық. Ол бізде, келесі сұрақ, ол бізде кросс. Кросс дегеніміз, енді жалпы бізде қазір заң шықты балдар, үш тілде мамандықты игеру дегеніміз, яғни ол бірінші де бізде қазақ тілде, екінші тілде ол орыс тілі, және де үшінші тілі ол ағылшын тілі, яғни мамандықты үш тілде
меңгеру дегеніміз. Енді мына жақта кросстың аббревиатурасы тұр орысшасы, сіздерге мен жалпы айтып кетейін. Кросс. Кросс дегеніміз не? Кросс ол коммутационно-распределительное устройство систем связи дейді. Коммутационно-распределительное оборудование систем связи дейді. Яғни кросс ол негізі бүткіл байланыс саласының жүрегі. Мысалы, адамның ағзасында жүрек бар ғой, бүткіл органдарға жұмыс еткіздіріп, бүткіл оның органдарға қан тарап тұрады, иә, жүрек. Тура солай, байланыс саласында. Телекоммуникацияда ең байланыстың керемет функцияны атқаратын ең негізгі саласы ол кросс, коммутационно распределительное оборудование системы связи. Мен кросс. Кросс қандай жұмыс атқарады? Кросс бізде АТС-тің ішінде орналасқан. Біз АТС дейміз, автоматтырылған телекоммуникация станциясы жалпы тілмен, бірақ та АТС өзі бір неше бөліктерге бөлінеді. Ол бөліктерге біз ішінде кросс бар, шахта бар, техникалық қызмет көрсету орталығы бар, 108 бар, 109 бар, 116 деген бар, абонент қалмақ деген бар. Яғни бүткіл телекоммуникация саласындағы жұмысты атқаратын органдар бүткіл бәрі бізде АТС-тің ішінде орналасқан. Мысалы, мен сіздерге бір мысал келтіремін. Айсердің қасында үлкен биік сағатты көрдіңдер ғой. Иә, үлкен ғимарат бар. Үстінде сағаты бар. Ол бізде қалалық телекоммуникациялық станциясы. Жалпы тілмен айтқан кезде автоматтырылған телекоммуникация станциясы. Ол үлкен ғимарат. Үлкен ғимарат. Сол ғимараттың ішінде адамдар жұмыс істейді. Әр адам өз жұмысын атқарады сала бойынша, телекоммуникация саласы бойынша. Сол үлкен АТС дейміз, ал ол АТС бір неше бөліктерге бөлінеді. Әр бөлік өзінің бір функциясын жасайды. Енді ол функцияның бір бөлігін біз қарастырайық, ең негізгі бөлігі ол бізде кросс. Кросс ол АТС-тің, біз айтып кеткен, жаңа айтқан ол жүрегі. Бүткіл функцияны, телекоммуникация бүткіл функциясын ол кросс атқарады. Келесі суретте сіз кросстың функциясын көріп отырсыз. А суретін біз қарастыратын болсақ, А суретін мына жақта бізде абоненттік желі деп жазылып тұр, иә. Келесі де станциялық желі деп тұр. Мысалы, Нұрай шұғылаға звондайтын болатын болса, ол тікелей звондай алмайды. Нұрай шұғылаға тікелей звондай алмайды. Телефон аппарат, келесі телефонға аппаратқа тікелей звондай алмайды. Нұрай звондаған кезде, Нұрайдың электрлік сигналы кабельмен барып, біздегі кросқа кіреді. Міне, абоненттік желі осы аумақтан Нұрайдың электрик сигналы кіреді. Ал кросс Нұрайдың сигналын алып, сараптап, қай жаққа звондағанын анықтап, станция жаққа барып, Асет шұғылаға жібереді. Кросс қалай анықтайды, что Нұрай шұғылаға звондаған жатқан қалай анықтайды? Мысалы, индекс номер арқылы. Мысалы, әр телефон аппаратының индекс номері болады. Мысалы, сендердің өздерің смартфондарың бар, телефондарың бар.
Var mı? Var. Senlerin numaralarını var. 8 707 216 36 73 degene Tele 2 немесе Билайн әр қасында сендерде телефон номерлерім бар. Әр қасында телефон номерлерім бар. Сол телефон номер ол сендердің индекс номерлерің. Нұрай звондаған кезде өз телефон аппаратынан индекс номерін тереді. Яғни шұғыланың номерін тереді. 8-701-216 пәлембе. Яғни теріп электрлік сигналды телефон аппараты арқылы электрлік сигналды жібереді. Электрлік сигналды жіберіп, кабель арқылы электрлік сигналымыз кросқа келеді. Ал крос электрлік сигналды қабылдап, сараптап, ішіндегі электрлік сигналдың сіздің номеріңізді тауып алады. Жаңағы Нұрай терген 701 шұғыла номерін анықтап алады да, оны сараптап, сол номері станция арқылы сараптап, бұл номер шұғыланың номері екенінде ары қарай шұғылаға жібереді. Электрлік сигнал жібереді. Әр сигнал электрлік сигнал бізде кодталған болады. Сигналды кодтап, пакетке салып, электрлік сигнал ретінде шұғылаға жібереді. Шұғылаға сигнал түседі, телефон звондайды, шұғылаға түседі. Шұғыла қалай телефонын көтереді алло деген кезде пакеттелген сигнал бізде ашылып, цифрлық кодтар сөзге түрлендіреді, дыбысқа түрлендіреді. Цифрлық кодтар дыбысқа түрлендіреді. Дыбысқа түрлендіргеннен кейін шұғыла сіздің сәлемдеме звондағыңызды естіп, Нұрайдың даусын естиді. Екеуі сөйлесіп, Нұрай мен шұғыла сөйлесіп, сәлем, қалың қалай, қал жағдайың қалай, сабақ оқыдың ба, конспектін беріп көшіріп алайын деген әңгіме мысалы. И бұл сигнал, электрлік сигнал бір-бірімен тез арада үлкен жылдамдықта бір-бірімен айналысып отырады. Яғни ойланыңыздар, иә, телефон аппараты және де бүткіл коммутациялық жүйе, бүткіл кросс қандай жылдамдықта сіздің электрлік сигналыңызды қабылдап, мағлұматтарды, сіз айтқан сөзді, дыбыстарды цифрға айналдырып, түрлендіріп, оны электрлік сигналға түрлендіріп, ары қарай электрлік сигналы қайтадан кроссқа жібереді. Уже керісінше шұғыланы кроссқа жібереді. Ол кросстан өтіп, тез-тез арада сараптап, қайтадан Нұрайға жібереді. Нұрай оны қабылдайды қайтадан сол сигналды. Қабылдап, электрлік сигнал келеді, пакеттелген пакет архивированный дейді, архивталған пакеттер келеді. Яғни сиымдылығы не үшін пакеттеледі, өткені көп сиымдылық алмау үшін. Тез келеді де телефон аппаратыңызды ол пакетті ашып, электрлік сигналды, сандарды, сендерге қазір біз сандық байланыс деген не бар, атау деген бар. Бүткіл сандарды алып, неге түрлендіреді? Дыбысқа түрлендіреді. Түсінікті ғой, яғни кросстың функциясы осындай. Бірақ та осы кросста тек қана адамның дыбысы ғана емес, кросс арқылы бүткіл қандай телекоммуникация саласына қандай
ұсыныстар бар, қандай тарифтер бар, қандай жұмыс принциптері бар, осы кросс арқылы. Мысалы, біз тұтынушымыз, иә? Біз немен тұтынамыз? Телекоммуникациясыз қандай нелердің пакеттерін аламыз? Яғни, ол бізде телефонизация, телефон, интернет, IPTV, умный дом дейді, неше түрлі пакеттер өте көп. Яғни, бүткіл осы функциялар осы кросс арқылы жүреді. Жалпы сендерге тағы да бір мысал түсіндіріп берейін. Мысалы, сандық байланыс дегеніміз. Жалпы айтқанда, байланыс саласы тарихын қарастыратын болсақ, ол өте үлкен жол өтіп шыққан. Өте үлкен жол өтіп шыққан. Яғни, ол телеграф саласынан бастап, телеграф байланысы болды, сосын бізде аналықты байланыс болды, аналықты байланыс дегеніміз, оны біз кейін бізде тағы да бізде пән болады, цифрлы коммутациялық желілер деген аналықты байланыс қарастырамыз. Аналықты байланыстан кейін бізде қазір сандық байланыс. Неліктен сандық байланысты қолданып отыр? Өткені сандық байланыстың жылдамдығы өте жоғары және де біз жіберген мағлұматтар жолда ешқандай кедергі тұрмай, ешқандай кедергі келмей тура абонентке түседі. Яғни сандық байланыс дегеніміз ол электрлік сигнал келе жатып, электрлік сигнал шығып, санға түрлендіріп, пакетке салынып, келесі абонентке жетеді. Ал келесі абонент оны қабылдап, электрлік пакет ашылып, яғни сандар бізде дыбысқа түрлендіреді. Түсінікті ма? Енді жалпы тағы бір мысал сіздерге келтірейін. Мысалы, микрофонды алайық. Микрофон. Біз микрофонға сөйлейміз. Микрофон біздің дыбысты айтқан сөзімізді қабылдап. Біздің дыбысты алып, санға түрлендіріп, саннан пакетке жауып, электрлік байланыс, электрлік сигналға түрлендіреді. Ол сигнал усилитель дейміз, усилительге бар, күшейткішке барып, біздің жіберген мағлұматты сараптап, арғарай колонкаға жібереді, дыбыс шығаратын колонка. Колонкаға келеді, ожа колонкада біздің жіберген сигналымызды не істейді? Пакетімізді ашып, сандарды қайтадан дыбысқа түрлендіреді. Түсінікті ғой. Мысалы, қазір біз бір-бірімізбен Zoom арқылы хабарласып отырмыз. Сіздер мені естіп отырсыздар, мен сізді естіп отырмын. Бұлай ойласақ, сіздер қабылда менің сөзім сол кабельмен барып, тек қана сөздер әріптер бұлай секіріп сендерге жетіп аратын шығатын сияқты. Ол жалпы олай емес. Ол бізде мен сөйледім, микрофон менің дауысымды қабылдады, компьютер қабылдады, менің сөздерімді санға түрлендіріп, пакетке жауап сендерге жіберіп отыр. Сіздер соны қабылдап отырсыздар. Бірақ та бұл түрлендіру кезінде ол тек қалай асықпай баяу жүріп, өте жоғары жылдамдықпен түрлендіреді. Жалпы балалар, бүгінгі тақырып бізде осындай. Яғни ол кабельдік желілер, тораптар, яғни бізде кабельдер қалай таратылады, қандай жолдармен жүреді, АТС дегеніміз не, таратқыш КАФ дегеніміз не, таратқыш КАРОП дегеніміз не, кабельдер қалай жүреді, АТС қандай функцияларда қарасын енді жалпы оны көрдік. Енді жалпы бұл әр салаға біз жеке тоқтаймыз. Бізде де келешекте пән болады. Кросс жабдықтары дегеніміз сол кезде кросста қандай функция атқарады, әр жабдық қандай функция атқарады, біз оны келешекте балалар қарастырамыз. Сонымен біздің сабақ балалар аяқталды. Сендерге көп-көп рахмет қатысқан үшін.
sendirge sabab ınadı dep men oylaymın, tüsünüktü dep oylaymın. Sol sebepten jawaplarınızdı platformalar arkalı qaytarasızdır. Sol sabaq ayaqtaldı. Sağ bolunuzdur. Sağ bolunuz. Aha, sağ bolunuzdur.